Қазақ-қырғыз шекарасындағы ахуалдан бастасақ, Қазақ-қырғыз шекарасындағы жағдайды екі ел арасындағы қалыптасқан серіктестік және бауырластық қарым-қатынас аясында реттеу керек. Мемлекет басшысы үкіметке осылай деп тапсырма берді. Сондай-ақ, тауарларды шекара арқылы заңсыз тасымалдауға жол бермеу үшін цифрландыру мен автоматтандыруды неғұрлым белсенді енгізу жайын ерекше айтады. Бұл мәселе бойынша Қырғыз тарапымен келіссөздерді жалғастыру қажет екені де айтылды.